Армысыздар кымбаты көрермен, әдеттегідей бейсенбіде Қазспорт алаңы ток-шоуы. Я, келесі қозғалатын тақырып аясында көптеген дау туындады. Дәл осы тақырып аясында шешілетін қозғалатын тақырыптарды біз алдағы уақытта көрермендерге толық таныстырып кетеміз. Ал енді ең алдымен студия қонақтарымен таныс болсақ. Я, қадірменді көрермендер, жалпы ток-шоу бүгінгі тақырып Қазақ спорты, жалпы Қазақстандағы спорт мектептері қаншалықты деңгейде спортшылар тәрбиелейді және оның қазір жағдайы қалай және соңғы уақыттарда туындаған мәселе бұл Алматыдағы Республикалық спорт колледжінде туындаған түсініспеушіліктер. Ендеше қазір бір сәтке сюжетке назар аударайық. Қарсымыз ол оқу орындарында адам саны толық және де бұл балалардың ол жерге барғанда жаңағы өмір қауіпсіздігі деген бар. 11-ші сыныпта ешбір ата-ана мектеп ауыстырмайды ғой балалар. 500 оқушы оқиды, 12 вид спорта бар, соны жауға тұр организация. Неге коммерческий проекті государственный ғайыр баштайды? Неге балалар жылы осылай балаларды далаға қаңғытады? Қарсымыз біз. Ата-аналардан бөлек білім беріп жүрген ұстаздар мен жаттықтырушылар да жұмыссыз қалғандықтан бұл жағдайға бейжай қарамайтындықтарын жеткізді. Себебі бізде 23 августта ғана бізге ескертті. Қолымызға хабарлама берді. Официально оған дейін тек қана жаңа сұлық дейміз орысша айтқанда кетесінде жабылады деген. Енді қазір көп мұғалімдер жұмыссыз. Көбі амал жоқ өтініштерін жазып кетіп жатыр. 51 жылдық тарихы бар спорт мектебінде әлем және Азия чемпиондары, сонымен қатар олимпиада ойындарының чемпиондары мен жүлдегерлері оқыған. Солардың бірі еркін күрестен Сидней олимпиадасының күміс жүлдегері Ислам Байрамуков. Байрамуков оқушылар мен ата-аналарды қолдауға арнайы келіпті. Олимпиада жүлдегерінің айтуынша, колледж басшылығы оқушылардың басқа интернаттарға күштеп ауысуына мәжбүрлеген. Қазір бұлар білесің бе, қандай қулыққа, қандай неге барды, мысалы, жаттықтырушыларға. Егер құжатыңды алмасаң, өзің алмасаң, келмесең, жаттығу ештеңе жасай алмайсың, жарысқа бармайсыңдар деп. Міндетті түрде бір адам кетпеуші етіп жүрді, бір адам. Бұлар сонда қысылым, басылым жасап отыр. Жан жақтан да кісілерге звондады, федерация жағынан құрама команданың бас бапкерлері, аға бапкерлері звондап отыр. Әрбір аймақтың жігіттері звондап отыр жан жақтан. Спорт колледжінің жаңа басшысы Жұмажан Имаяқов генетика және физиология институтымен келіссөздер жүргізгенін айтты. Бұл балалардың жақсы нәтиже көрсетуіне септігін тигізеді дейді. А мен міне қазір келдім. Алла қаласа, ғылыми зерттеу институты бар, генетика және физиология деген. Олармен келісім шартқа отырдым. Қазір мен спортшыларды Алла қаласа, бәрін тексерістен өткізіп, уже қандай дәрумендер жетіспейді. Сосын оның бұлшық еттеріне байланысты жаттығу процесін қалай құру керек. Оны егер чай бұлшық ет талшықтары болса, оған қандай жаттығулар беру керек. Кім жылдам, оған қандай жаттығулар беру керек. Сонымен қатар колледж директоры оқу орындағы жаңашылықты қолдайтын жасырмады. Себебі шешімді министрлік тарапынан қабылдап қойған. Екі кәсіпорынға бөлінеді дейді жаңағы 20-шы сынамызға дейін мерзімде Қазақстан Республикасының заңнамасымен белгіленген тәртіппен жаңағы нелерді бөлу керек шаңырақпен 7-11 сыныптар жабылсын деген көрінеді. Сосын айтады жаңағы екі кәсіпорынға жаңағы адамдарды орналастыру. Орысша қазақшасы. Бітті. Пресана айтады. Бұйрық комитетке. Төраға. Біз заң аясында не етуіміз керек? Мен түсінемін, ата-аналарды олар ойлап отыр. Мен ештеңе ойламайды, сондай бір тас жүрек дейді. Жоқ, мен ойлап отырмын, да, қиыншылықтар туады. Қиыншылықтар болуы мүмкін. Бірақ заң аясында әрекет ету керек те. Құр улап шулағаннан не болмайды? Мен айтамын, маған вице-министр айтты, все шешім қабылданды деді. Әрі қарай енді заң аясында жұмыс істеу керек. Қазақстан Республикасы мәдениет және спорт министрлігі спорт және дене шынықтыру істері комитетінің нақты шешімі бойынша Республикалық спорт колледжі Республикалық мемлекеттік қазыналық кәсіпорынның жалпы білім беретін мектебінің 7-11 сыныптар қызметі тоқтатылсын делінген. Бұдан бұлай аталмыш спорт мектебінде білім алған спортшылар енді Кәркен Ахметов атындағы олимпиада резервінің республикалық мамандандырылған мектеп-интернат колледжі мен Шаңырақ шағын ауданындағы олимпиада резервінің республикалық мамандандырылған мектеп-интернат колледжінде білімдерін жалғастырады делінген. Я енді дәл осы сюжеттен кейін барлығы түсінікті деп ойлаймын. Енді Алматыдағы дәл осы мәселе бойынша қазір бүгінгі студия қонақтарымен таныстыра кетейін. Оң жағымда Қажымұқан Мұңайтпасов атындағы спорт мектеп интернат колледжінің ресми өкілі Ардақ Тоғымов мырза. Қош келдіңіз. Және Бекболат Байжанов, Қазақстан Республикасы спорт және дене шынықтыру істері комитеті төрағасының орынбасары.
және спорт журналисі Бек Төлеу. Төртінші қонағымыз да келу керек еді. Ол жаңағы сюжетте сұхбат берген Жұмажан Имаяқов мырза, қазір РКС-тің басшысы, директоры. Бірақ енді бүгін ата-аналармен кездесу керек. Бүгін жа құжаттарын алып кететін біраз ата-аналар бар. Сондықтан да бұл тікелей эфирімізге келмей қалды. Енді бірінші сұрақ Бекболат мырза. Мына ата-аналардың жаңа жанайқай дейді ғой, сұхбатын, ойын тыңдадық. Бұл жерде енді балалар қаңғып қалды, біраз мектеп мұғалімдері жұмыссыз қалды. Осындай бір қиын жағдай, қаншама жыл тарихы бар спорт колледжі деп жатыр, қаншама олимпиада чемпиондарын шығарған. Осы мәселе қайдан туындады және қазір қандай келіссөздер жүргізіліп жатыр? Рахмет. Біріншіден біз бір нәрсені нақтылап алуымыз керекпіз. Біз республикалық спорт колледжі бұл жабылған жоқ, бұл қайта құрылу процесі жүргізіліп жатыр. Яғни бұл өзіңіз айтқандай спорт колледжінің тарихы 50 жылдан асады. Былтыр ғана біз 50 жылдық тойын тойладық. Енді жалпы спорт саласындағы мына резерв даярлауға кезде қараған кезде біздің елімізде 474-тен аса балалар мен жасөспірімдер мектеп спорт мектептері жұмыс істейді. Онда 370 мыңнан астам балалар жаттығады. Оны бітірген балалар ары қарай бітірген емес 7-ші класстан бастап жақсы нәтиже көрсеткен балалар облыстық немесе республикалық спорт мектеп интернаттарына қабылданады. Бұл жерде бізде 18 мектеп интернат жұмыс істеп жатыр. Яғни 4 республикалық, 1 жаңа спорт колледжіміз бар және 13 аймақта қосымша жұмыс жатыр. Енді мұны бітірген интернат бітірген балалар колледжге кетті. Колледж бітірген балалар ары қарай қайда барады? Ол колледж бітіргенде 21 жастағы балалар. Бұл нағыз біздің спорттық резерв. Енді біз жаңа Жұмажан Шалабаев айтып кеткендей, мына балаларды біз ешқайда қаңғыртқан жоқпыз. Бұл біздің балалар. Біз балалардан ешқашан да бас тартпаймыз. Өйткені бұл балалар 7-ші класстан бастап оқыды, мемлекет қаржы жұмсады. Енді біз балаларды ешқайда жібермей, бұл балаларды біз өзіміздің Алматы қаласындағы екі интернатқа ұсынып отырмыз. Яғни Каркен Ахметов атындағы интернат, біреуі Шаңырақ интернат. Ол жақта орын бар? Орын бар. Условия бірдей. Яғни жататын орны, тамақпен қамтамасыз етуі, жаттығу жүйесінің, машықтану жүйесінің жүруі барлығы орналастырған. Енді біз осындай ұсынып отырмыз. Сонымен қатар біз жаттықтырушыларға да, мұғалімдерге де ұсынып отырмыз осыны. Енді қазір көп спортшылар осы республикалық көзден ауысты. Бүгінгі таңда 30-дан аса спортшы бар қазіргі құжаттарын алмай отырған. Енді сол кісілер қазір түсіндіру жұмыстар жүргізіліп, біз алдағы уақытта осы жұмыс өзінің нақты нәтижесін жетеді деп ойлаймыз. Енді біз бұл барған кезде мына әлемдік жүйеде сараптама жасаған кезде 90-нан астам ел бүгінгі күні жаттықтыру орталық машықтану орталықтарын ашқан. Бұл жүйе бар. Жаңа басын айттым ғой, колледж бітірген балалар қайда барады? Біз бүгінгі күні қазір мына мемлекет басшысының қолдауымен 1000 единица болған бізде мына штаттық құрама командалар. Оны 3000-ға шейін көбейтіп отырмыз. Оны көбейтіп отырмыз. Енді осы балаларды бір мен екінші, үшінші балалар ұлттық штат командада олар орналастырып, яғни қамтамасыз етілсе, негізгі қаржылай қамтамасыз етіп, оқу жаттығу жинап, мына 3-пен 5-6 7-ші нөмірлер балалар сыртқа отыр. Осы балаларды біз жібермеу мақсатында жаттығу орталығын құрып, сол балаларды осында ұстап отырмыз. Яғни ол балаларға ұстағанда ол жерде біз балаларға жататын жер ұсынамыз, тамағын ұсынамыз, стипендиясын ұсынамыз және сол жерде жаттығу жүреді. Бұл балалар яғни сыртқа нарыққа кетіп қалмай спорттың айналасында болып осы жаттығу орталығын бітіріп мүмкін параллельно академия спортта оқиды, жоғары оқу орнында оқиды. Бірақ ең бастысы мақсат мына өзіміздің кадрларды өзімізден алыстатпай қасымызда ұстап отыру және спорт жоғары жетістер спортын одан әрі дамыту болып табылады. Қазір осы уақытта жүріп отыр жұмыстар. Рахмет. Енді әріптесімізді сөзге тарта отырайық. Бек, енді барлық жағдай жасалып жатыр дейді. Тамағы, жатын орны бар. Ал бұл ретте ата-аналар және жаттықтырушылар неге қарсы шығып отыр? Сіздің пікіріңіз? Енді баланың тағдыры деген ол өте бір тонкс нелері бар, оған бір жай қарауға болмайды. Бұл жерде тек қана бұл зат емес қой. Ана колледжден, ана интернеттен апарып мына жерге. Бұл жерде менің ең көптен бері түсінбей жүрген бір сұрағым бар. Ол жаңағы айтып отыр ғой, модульдік бірден ашамыз, анау мына. Соны дәл сол жерге барып ашудағы мақсатты түсінбеймін де. Неге егер осында министрлік
мектептин каржысы бар, башкасы бар. Неге ол неге дәл сол жерге қабаттасып қалды? Кейбіреулеріңіз кем дейсіз? Иә. Кейбіреулерінің айтуынша оның артында жаңа саяси топтар бар. Ана жерге именно мына Тимирязев көшесінің бойында орналасқан Алматыда бұл бір қаланың бір ыңғайлы жерлерінің бірі. Сондықтан сол жерге қызығып атқан. Оны қазір біздің боксшылар жоққа шығара салады. Мен оған түсініп тұрмын. Өйткені оның артында ол боксшылар емес, оның артында тұрған үлкен біздегі мына магнаттардың біреулері сол жерге қызығып енді ана қазақта көз тоймайтын адамдар бар ғой солардың бірі деп айтылып жатыр енді керек ол жер енді білмеймін ғой арендаға беретін шығар ол жерде спорт академиясы ашылады ғой енді ашылғанда енді жоқ не үшін ол қажет болды ал мысалы спорт академиясын басқа жер салуға қазір мысалы астана алматыда жаңа алматы арена деген сияқты ана алғабас ауданында универсиаданың кезінде қаншама спорт кешендер салды ғой сол жерге неге салмайды неге басқа қаланы басқа жеріне салмайды білмеймін мен түсіне алмадым да соны қазақ спортшының қара шаңырағына тиіспей ақ қойса болады деп дейсіз ғой иә ол жерде енді жаңағыдай ол айтып жатыр мәселе балаларға ата аналар енді 11-ші класс үшін жаңа айтып жатыр мысалға ол бір жерден алып оны екінші жерге жаңағы мысалға бұл жаңа переходный возрастта жүретін балалар ғой ол спорт мектептерінің балаларының баяғы әлімжеттік нелер әлі бар өйткені ол бір мектеп бір мектептің баласы бәріміз де бала болдық қой бәріміз де көрдік сондай периодтардан өттік қой ол жерде екі мектептің баласы ол бір бірін мойындамайды ол жаңа шаңырақты да жаңа Хәркен Ахметті ол бір бірін мықты санайды олар бір ертең ана мектепке барған кезде неше түрлі жағдайлар болады интернатта жатқызса олардың арасында төбелес те болады басқа да жағдайлар болады өйткені олар жай ғана бір қазақ әдебиетін тереңдетіп оқытатын мектепте емес олар спортқа маманданырға мектепте оқиды олардың барлығының күш қуаты тасып тұрған балалар олардың арасында неше түрлі жағдайлар болуы мүмкін өйткені олар оған дейін де бізде меніңше жаңа спортты өсіру үшін бәсекелестік керек неге ол артық болып жатыр егер алматыда жаңағыдай үш мектеп болса үш мектеп не болса ол артық болмайды бір бірінің арасында бәсекелестік болу керек енді меніңше жаңағы айтып жатыр ғой балалар жылы деп балалар оған балаларға жаңағы бір 300 орындық интернатты бір аяп оның орнына модуль салу деген мысалға оны басқа жерде де астанада да салуға болатын еді оны алматының жаңағы талғары бар басқа көп қой жер табылатын меніңше сосын жаңағы министр иә Абаев мырза жабылмай өзі қызық мына өзі жағдайдың басталғаны дәл оқу жылының аяқталуына бір ай қалғанда сәуір аяғында басталды осылай бір ай қалған кезде басталды одан кейін бір ай 25 май өткеннен кейін жаңағы министр шу болып кетті содан кейін айтады жабылмайды деді одан былай шықты өйткені әйтеуір ана ырын жырын бітпейді әйтеуір бұл жерде өйткені баланың тағдыры бар ата ана бар бапкерлері бар әрине ол жерде кейбіреулер жаңағы министрліктің де комитетінде басқа да бір кісілердің айтып жүргені енді результат болмай кетті соңғы жылдары анау мынау дейді енді ол оған егер результат болмай кетсе сол шенеуніктердің өздері кінәлі деп ойлаймын иә жақсы тамаша енді Ардақ мырза өзіңіз Қажымұқан Мұңайтпасов мектебінен келіп отырсыз енді жаңа бек айтып отыр мына РКС-тан шыққан балалар ертең жаңағы шаңыраққа басқа жерге барған кезде өзін бірден сол жаққа сіңіп кете алмайды мектептердің арасында бәсекелестік бар осы жағынан бұл қаншалықты рас енді қалай жаңағы РКС-тан оқудан шыққан балалар колледждің балалары мына жақта әрі қарай оқуын жалғастырып кете алады рахмет сұрағыңызға енді біріншіден өз мектебім туралы бірінші бастап өтейін рұқсат болса енді жарты ғасыры бар оқу спорттық ордасы Қажымұқан Мұңайтпасов атындағы өзінің нәтижелері бар жаңағы қазіргі таңда бізде 400-ге жуық спортшы оқушылар студенттер оқиды 280-і интернатта мектепте 120-сы колледж табалдырында айталықты нәтижесі бар енді қарап отырсаңыз тарихқа үңілсек біздің мектептен 9 олимпиада чемпионы шыққан 10 жүлдегерлері 20-дан астам әлем және құрлықтық чемпиондар шыққан енді жаңа спорт колледж туралы әңгіме қозғап отырсыздар негізі түп нұсқасы Қажымұқан Мұңайтпасов мектебі сол алматыдан көшіп келген кезде 2001 жылы түп тамыры біздің мектеп сол былай қарағанда әрине кейбір мәселелер қынжылтады жаңа сіз сауалыңызға жауап берсем біздің мектепте мысалы ондай сигналдар болып жатса біздің жылында екі рет аттестация деген бар оқу тәрбие және спорт нәтижесі бойынша спортшы балалар осындай әлімжеттік көрсетсе оқуы нашар болса спорттық нәтижесі төмендеп кетсе шығарылып орнына басқа балалар қабылданады ол жағынан біздің тәрбие бөлімі оқу бөлімі бапкерлер қатаң қадағалайды жаңағы айтып отқаныңыз
Энди болуу мүмкүн арине, жана балдар болгондон кийин 7 менен 11 сынып арасында го. Ересектер го, баш айткандай. Бирок аны устаздар бар, тарбиячылар тобу бар. Мен ойлойм, бул тажрыйбери мол азаматтар ондай жагдайга жол бермейт деп ойлойм. Жок, энди ал мектеп айналасында ар бир бала кадагалай алмайды го, ал мектеп тен тыш жерде де болуу мүмкүн, бири-бирин түшүнүп салмау. Энди бул жарыштар кезинде мектептер өз бири-бирин бәсекелесип болот. Энди Бекболот Нуржа, Бектин пикири менен кандай келисесиз? Энди ар кашанда мисалы жана Бекболот айткан бирөөлөр көз тигип отур, жер Алматы қаласынын ортосунда. Онун баары менимче алып ташпа, калкасаң беле. Ар убактыда расмий мамлекет орундарынын акпаратына жүгүнүү керек. Бул биринчи. Экинчиден биз балдарды сыртка сатып жокпуз. Бул өзүбүздүн балдар. Biz olar da ornalastır oturmuş. Şimdi elim jetik degen gibi ben oylamayım. Katı bu atıp sebebi bir ballar bär bir-birin burundan bilet arlaskan ballar. Ondan geyin biz bu ballarda biz başka alağa olsa otkan jopuz. Osa Almat kalasının içinde. Ot Ardak bağırımız aytı o kazı. Kezinde Almat'tan da güçtü ballar Astana kalasına. Boldu onday jadaydı. Ondan geyin eğer elim jetik bu tipte internet de demez. Jay orta mektepte de var onda proses. Yeah. Bırak Ardak'a sizlerge nahtı jawap berdi. O jerde tärbiyeçiler var, bapkerler var. Түнгү тәрбиечилер бар карайтын. Жана де мына тәрбиечилер үстүндөгү орынбасарлар азыр биздин мына коллеждерден жакшы жумуш ийимдасып атыр балдар менен. Яны биз балдарды өзүбүздүн мына казакый тәрбиеде улуттук сана менен жакшы тәрбие берөбүз деп ойлойм. Толук айтылам. Энди Бектин жана айткандан түшүнгөнүм бизде жерибиз кең го, Кудайга шүгүр, жерибиз кең. Бир спорт колледжин жапканча бас сол каражат бөлүндү, сол академия неге башка жерде салмайбыз деген ой го эди. Неге биз РКСК жабысып калдык? Неге ал өзүнүн өмүрүн сүрө бермейт сол РКС? Неге балдар ал жерде окуй бермейт? Ону бүтүргөн балдар сол жаңагы жаңадан салынган ғимаратка неге академияга көчүрүлмөйт деген адем бир ой тастады. Мен тагы нактылап айтам, РКС жабылган жок. РКС жумушун жүргүзүп атыр. Енді басқа бұл жұмыстар алдауықта жүрешер, бірақ оны басқа жерден салу үшін де ол алдымен жер алу керек. Оны сіз қалалық мәслихатпен шешесіз. Одан жер салу үшін оны сіз жаңа финанс экономикалық обоснованиесін жасайсыз. ПЗ-сын жасайсыз. Оның жаңа мемлекет сатып алу жүйесі бар. Одан кейін салу құрылысы бар. Бұл бірнеше жыл алып кетеді. Сондықтан да кең арқа ұзын сауға салмай қазірден бастау керек болды. Яғни біздің алдағы уақытта бұл жерде еркеске мектеп оқушылар босағаннан кейін қазір Жамрат Мұсатова өзіге жаңа Жұмажан Шалабай айтқандай біз жаңа генетикалық институтмен жұмыс істейміз бар. Мына тәжірибені қарасақ, мына қазіргі мына Белоруссияның өзінде, Украинада да, Россияда осындай жаттықтыру орталықтарын бірге мына медицинасы, ғылымы бәрі бір жерге бекітілген. Жаңа Жұмажан Шалабай тектен тек айтқан жоқ физиологиялық. Себебі баланың мына біздің қазақтарда, яғни бізде жилік майымыз солатын уақыты 20-ның үстіне шыққанда уақыты. Егер Кавказ елдерінен 16-тан 18-тан бастап нәтижесін білетін болса, біздің балалар 20-дан кейін арғай шығады. Сол кезде нақты осы жерде біз жақты жұмыс ұйымдастырып басын біріктіру үшін осындай қадамға барып отырмыз бүгінгі күні. Иә, енді Айбек, негізі 30-дай оқушы әлі 80 баладан қазір 30 бала қалыпты деді, ауыспай отырған. Ауыспай отырған. Бірақ ол жаққа жалпы енді шаңыраққа одан бөлек жаңағы Кәкен Ахметов атындағы спорт мектебіне ауысқан балалар бар. Және оның ата-аналары да өз ойларын айтты. Ендеше қазір экранға назар аударайық. Ол жайында ата-аналар не дейді екен. Сәлеметсіздер ме? Мен есімім Гүлзадан болады. Мен ата-анамын. РКС-тің жабылу жайлы және балаларымызға Кәкен Ахметов атындағы мектепке ауыстырылу туралы айтқым келіп тұр. Я біздің балаларымыз 1-ші қыркүйектен бастап Кәкен Ахметов атындағы мектепке ауыстырылды. Және сол жерде білім алып жүр. Және сол жерде жатақханада тұрады. Мен өз көзіммен барып көріп келдім. Жатақханасын, мектебін көріп келдім. Қандай керемет, кіребесі, охрана қандай керемет, дисциплина деген ол жерде мықты болып тұр. Және де Кәкен Ахметов атындағы мектептің тамақтары, біз ризамыз. РКС-тан Кәкен Ахметов атындағы мектепке ауысқанымызға өте-өте ризамыз. Сіздерге көп-көп рахмет. Қазір енді Айбек айтып отыр, иә, барлық жағдай жасалған. Бұл жерде ең бастысы жай ғана оқушылардың оқу орны ғана ауысты деп. Енді бұдан қандай нәтиже болды? Әрине, енді ол сұрақты біз Ардақ мырзаға қояйық. Енді дәл осындай өзгерістер алдағы біздің олимпиада ойындарына жеңіске жететін чемпиондарымызға әсер етпей ме? Жоқ, неге дейсіз? Бапкерлер тарапынан тәжірибелі мол бапкерлер болса, ауласы мықты болса, ол мекен жай ауысқанның
нәтижесі ауыспайды ғой. Бала мықты болса, міндетті түрде өз жетістігін дәлелдей біледі. Иә, бұл жерде біздің мақсатымыз қазақ спортын дамыту ғой, спортшыларымыздың деңгейін көтеру, олимпиада ойындарында жүлдегерлердің санын арттыру, олимпиада чемпиондарын шығару көп деп. Осы академияның құрылуы, енді қазір жаңа модуль, бұл базасы ұзындығы 63 метрде, ені 30 метр, екі қабатты 5 спорт түрі бар. Бокс, күрес, жүзу, велоспорт, ауыр атлетика. Осы аталған спорттар енді академия ашылғаннан кейін біз жетістігін қаншалықты көре аламыз? Олимпиада ойындарында ғой, 4 жылда бір келетін. Қараңыздар, біздің спорт интернат колледждердің мақсаты ұлттық құрама резерв дайындау. Басты мақсаты. Ол нәтижеге қол жеткізбесек, ол интернаттың қажеттілігі де болмайды. Сол қалалық, облыстық деңгейдегі спорт мектептері жұмыстарын істейді сонда. Біз нәтиже болғандықтан бұл спорт мектептері жабылмайды ешқашан да. Республика деңгейде мысалы 5-6 бар. 4 интернат, 1 колледж қазіргі таңда. Міне қараңыздар, тағы да өз мектебіме айналып келейін. Қазіргі таңда біздің мектеп түлектері ұлттық құрамалық сапында 62% құрайды. Ол қандай жетістік? Биылғы бітірген, мысалы 11-ші сынып бітіргендер ұлттық құраманың сапында жастары болсын, жасөспірімдер болсын, кейбілдер ересектер арасында ұлттық құрамасында 81% құрап отыр. Ол нені білдіреді? Резервіміз жаман емес деген сөз. Неше спорт түрінен сіздерде? Біздің мекемеде 18 спорт түрі, соның ішінде 3 қысқы спорт түрі. Өзіміздің спорттық кешеніміз бар. Қажымұқан Майтбасов бабамыздың былтыр 150 жылдығына орай спорттық кешенімізді Қажымұқан аталына ауыстырып, ескерткіш мүсін қойғанбыз. Естеріңізде болса, үлкен той болған. Енді біздің балаларымыз былай қарағанда ұлттық құрама деңгейіне жетеді. Арман қарай нәтижелер болмай қалу ол да болып тұрады мысалы. Енді ата-аналарға құлақ қағыс болсын, қандай критерий бойынша қабылдайсыздар? Міне қараңыз, бәсекелестік бізде өте жоғары. Біздің мекемеге оқуға түсу үшін биыл мысал келтірейін, дзюдо бөліміне бір орынға 10 адам, 11 адам таласты. Бәсекелестік қандай жоғары деңгейде. Басқа да спорт түрлерінен. Енді біздің мектеп жай мектеп емес, дарынды балаларға арналған мектеп қой. Қазақстанның түкпір-түкпірінен ата-аналары армандайды. Балаларын жібереді, үміттенеді, елордада тоқталып, жағдайы жақсы, нәтижелері жоғары, жарыстарға жатын жері, жаттығу бәрі жоғары деңгейде бізде мысалы. Енді мен жерде жарнама ретінде болып кетпесін деп айтқым келеді, бірақ біздің мектеп осы неге жарнама ретінде болса тіпті жақсы болады. Республикалық жаңағы 18 интернаттың ішінде бірінші орында тұрмыз. Бүкіл критерий бойынша, оқу жағынан, спорттық нәтиже жағынан. Міне тұңғыш рет биыл министр кубогы өтті, мұнда бір алғыс қазспорт телеарнасына трансляциясын жасап бізге жарнама насихаттағаныңыз үшін. Сонда біздің балалар топ жарып бірінші орын алып шықты мысалы біздің мектептің. Ол да бізге бір үлкен жетістік деп ойлаймын. Енді қазір Бек қайтадан жаңағы өзің айтқан сөзіңе байланысты спорт мектептерінің, енді Қажымұқан Мұңайтпасов атындағы мектептің нәтижесі бар. Бізде енді РКС-тің кезінде қазіргі уақытта да талантты балалар оқиды. Осындай мектептердің көп болуы және енді академияның ашылуы біздің ертең ұлттық құрамадағы мынау бәсекелестік, олимпиадаға жолдама барысындағы бәсекелестік қаншалықты арттырады? Тағы да айтамын, енді бұл баланың тағдыры ол адам енді ойнайтын нәрсе емес қой. Бізде көп жағдайда осындай шолдың болуында мемлекеттік органдардың басты бір қателігі ештеңені алдын ала ескертпейді, түсіндірмейді, кездеспейді, талқыламайды нақты. Бірден бұйрықты алып келетті, 5-6 адам жаңағыдай мында сөйледі ана соңғы кісі. Сондай бір қолдайтын бір 5-6 адамды аузын жауып сөйтіп қояды да, бұл жалғыз спорт, мәдениет спорт министріне қатысты емес ол. Түгел қандай министрлік әкімдік бар, біздегі мына бюрократиялық системаның бір 30 жылдағы жетістігі енді жаңа Қазақстанда ондай нәрселер болмайды деп үміттеніп отырып қой. Сондықтан сол жүйелерден аулақ кетсе екен деп ойлаймын. Өйткені мына 6-шы қателеспесем 6-шы сәуірде ғой деймін, 14 жыл жаңағы республика спорт колледжін басқарған Амалбек Тышанов мырза орнынан алды да министр. Орнында жаңа басқа бір жігітті ғой деп Ернар ма сондай, сол кезде біреуді ауыстырды. Содан кейін сәуірдің аяғында ана шу осындай жабылады деген шу басталып кетті. Сол кезде мысалға министрі бар, басқасы бар, келіп ата-аналармен де, оқушылармен де, бапкерлермен де кездесіп, барлық жағдайды алдын ала түсіндіру керек еді.
Çok birinci buyruk geldi, sodan giyin bastaldı da. Köp, негизги категи он иш кайсы мойндамайды ал шенеуліктердин биздеги бир ауруу адети жалпы сол мен осыдан басталды енді ал сиздин сурагыңызга жооп беретин болса арине выбор жанда тандау көп болу керек баланын саны резерв көп болу керек сонун ичинен спортта мисалы жана айтып өткөндө айтылып атыр мисалы тенисте жаш өспүрүмдөр арасында 99'da 99'ı kasıpkoy sporçu bolmaydı deydi. Sonun içinde bir gana payızı janay әлемдік деңгейдегі ересектер арасындағы бәсекеге қосылады дейді. Сондықтан бұл жерде ол мына мектептердегі спортшылардың барлығы бірдей олимпиада чемпионы немесе әлем чемпионы болып кетуі мүмкін емес. Әрине олар соны бұл жерде бізде жаңағы спортшылар осындай мықтылардың саны көп болу керек. Солардың ішінен ол спорт деген үздіктердің үздігін анықтайтын не ғой. Соны оның жаңағы тек қана мына спорттық, физикалық қана қабілет емес, ол жерде психологиялық мына жаңа замандағы витаминдердің медицина осындай қазір уже заманауи бірнеше аспектілерден сондықтан енді қазақ халқы енді шыны керек жаңағы боксқа ауыр атлетикаға енді соңғы кездерінде күресіміз нашар болып кетті ғой бірақ енді жаңағы енді сол мынау заманауи мына әлемдік тәжірибеге сүйеніп ашқалы отыр ғой енді академияны енді бұл жерде мынандай сұрақ қой енді Бекболат мырза 30 шақты оқушы ғой енді ата ана қазір келіспей отыр дейді түсіндірме жұмысы енді барлық ата-аналар бірдей жүргізілді неге екі тарапқа ата-аналар бөлініп кетті осы жерде осы сұрақ бізді мазалайды айтып жатыр мына жерде енді жағдай жақсы тамағы бар таза жер мынау неге осындай бір шағым түсіріп неге қарсы бір топ құрылды жалпы мына министрлік тарапынан жүргізіліп жатқан жұмысты Бекбарым айтып кетті ғой жаңа оны шенеуніктер мынау стенаға тіреп немесе атқарылған жұмыстар ат үсті бір қырдан қарауға болмайды біз осы спорт колледждің жаттықтырушыларымен де ата аналармен де мен өзім екі рет кездестім төраға кездесті вице министр екі рет сіздер кездестіңіздер ғой бұл мына шудан кейін кездестіңіздер да жоқ шудың алдында кездестік бек шудың алдында кездестік ең бірінші кездескен апрельден бастап қалай шешім қабылданды жүргізу ақпарат жүргізіп отырдықпыз оны халық көп өтірік айтпаймын одан кейін енді мынау қазір бізде грек рим күресі мен еркін күрес мынау семселесу спорттары қазір алмай тұр иә сол бірақ семселесуден 16 грек рим күресінен деді иә бүгін еркін күрестен біразы алыпты құжатын сондай хабар естіді енді біз тағы да нақтылап қайталап айтамын бұл біздің балалар біз бұл балаларды сыртқа шығармаймыз біз күтеміз балаларды күтіп құжаттарын алғанша себебі қазір енді бейбіт заман ғой қазір мысалы ол балалар біз неге далаға қуып жатқан жоқпыз жағдайларын тағы да қайталап айтамын жататын жерін тамағын машықтанатын орындарын жаттықтырушылардың жұмысқа орта мектеп мұғалімдерін бәрін ұсынып отырмыз біз толықтай ашық жұмыс істеп отырмыз ол кісімен ешкімді жұмыссыз қалдырып жатырмыз жоқ сұрап жүрейін сонда жалпы қазір формат қалай болайын деп жатыр мына ешқандай барлығын сіздер басқа жаңағы шаңыраққа Кәркен Ахметов мектеп интернатына ауыстырасыздар ол жерде жаңағы ешкім болмайды иә бала болмайды ғой иә сонда қалай колледж болады жоқ қазір жаңағы құжаттарын алып кету керек олардың бәрі ауыстырамыз деп жатсыздар ғой е балалар ауысты уже қазір мынау 30 бала қалды олар да ауысып бару керек қазір жоқ мына республикалық спорт колледжінің қазіргі ендігі форматы қалай болады өзі бала қала ма өзі кім болады колледждің балалары қалады колледждің балалары бұл мектеп балаларын ана жаққа ауыстырады мектептің балаларын ауыстырып отырмыз колледждің балалар оқи береді жұмыс тек бұл колледж ғана болады иә бұрынғыдай мектеп интернат колледж дегеннің мектеп интернат алынып қалады иә сөз иә оқушылар жоқ тек қана колледж жұмыс істейді иә енді жалпы қазір біздің қазақстанда қанша осындай спорт мектептері бар және бізде мынау қазір заманауи спорт деп жатады ғой әр спорттың өзінікі уақыт өткен сайын өзінік бір ерекшеліктері болады бапкерлерді осы мектептерге әкелу олардың тәжірибе алмасуы қалай өткізіп жатыр біз резервтерімізді спортшыларымызды қалай дайындап жатыр неше мектеп бар жалпы бізде жаңа айттым 18 мектеп бар қазіргі күні мына мектеп интернат маңғыстауда жоқ қостанайда жоқ атырауда жоқ шымкент қаласында жоқ ұлытауда жоқ ұлытау облысында абай облысында жоқ және нұр сұлтан қаласында жоқ ол жеті өңірде жоқ жұмыс істемейді ал бар өңірлердегі бапкерлердің дайындауы қалай өтеді бізде жалпы бұрынғы иә мынау кеңестер одағындағы спортшылар қазір бапкер ғой енді аға буындарымыз жастардың келуі жұмысқа олар қайда оқиды қайда аттестациядан өтеді оның барлығы қарастырылған ба қарастырылған бізде мына республикалық оқу әдістемелік методикалық орталығы бар осы орталықта жаңағы біліктілігін көтеру аттестациядан жүргізу жұмыстары жүргізіледі бірақ сіздің сөзіңіз жаны бар біз қазір осы кешеден бері
жұмыс тобы құрылып, мына бапкерлікке оқуды бітіріп, енді келген балалар қазір бүгінгі қателеспесем 80-90 мың үстінде айлыға отыр. Осының айлықтарын көтеру бойынша қазір енді жұмыс соған бағытталдымыз. Яғни мына жоғары оқу орнын бітіріп келген балалар 100 жылға келіп жұмыс орналасады. Олар жаңа оның еңбек өтілімі жоқ, категориясы жоқ тренердің. Ол жаңа группа начальник подготовки қойды, сол кісілермен жұмыс істейді жаңа балалармен. Яғни біз осы бағытта жұмыс істеп, жас тренерлер тарту бойынша қазір министрлікте үлкен жұмыс атқарып жатырмыз. Мен осы жерде бір нәрсе айтқым жаңа Бекболат Мырзаның соңғы әңгімесі дұрыс. Негізі жалпы мына бапкерлерде шыны керек мына елдегі қазіргі мына жалақы мәселесі өте қиын, өйткені 80-90 мың деген өте қиын. Ал тіпті оның арасында 60 мың теңге алатындар да бар, 40 мың теңге алатындар да бар. 62 мың теңге бүгін ең төменгі айы. Иә, сол ең төменгі. Бұрын 40 мың алып жүргендер қазір енді 60 мыңға көтерді. Келесі жылы енді 70 мың болады деп отыр ғой, жаңа жылдан бастап жолдауға айтылғандай. Яғни сол жаңағы бапкерлердің әсіресе балалар спортына ешкімнің барғысы келмейді, өйткені оның қазір қалаларда фитнес тренер болып ақша табу олдан әлдеқайда оңай. Өйткені сіздер қазір өте көп қой фитнес салондар, иә сол жерлерде көбірек табады, оларға көбірек төлейді. Өйткені ол жерде мысалға жүріп кем 200-300 мың, одан да көбірек. Тіпті жаңағы қазір салауатты өмір салтын ұстанатын мемлекеттік қызметкерлер бар, жұлдыздар бар қаншама, иә солармен индивидуальный жұмыс істейтін адамдар тіпті көп табады ше. Сондықтан біз осы мына футболда өзіңіз ерсін білесіз, УЕФА ФИФА мына ардагер футболшыларды оқыта бастайды ғой, про жаңа С категория. Меніңше басқа да спорт түрлерінде біз мысалға сол мамандар 35-ке келген кезде мысалға қосымша жаңа бапкерлікке оқыту керек сияқты. Жаңағыдай игроки бар, ары қарай жалғастырады. Футболда айтады ғой, играющий тренер деген сияқты. Сол сияқты олар жаңағы бірден спортты карьерасын аяқтаған кезде жоғалып кетпеу керек. Қазір Қырғызстанның күресін көрдіңіздер, кеше 2 алтын алды. Ал ол жерде жүрген бапкерлердің көбісі сол 35 пен өте дұрыс. Жас мамандар өте көп. Қазір қарасаңыз біздің Алмат Кебісбайдың жасындағы жігіттер ұлттық құрамада жүр. 2-1 мысалы грек елінің күресінен алтын алды, әлем чемпионаты. Қазақстан соңғы рет 99 жылы алтын алған. А бұлар мысалы кеше Қырғызстан кеше 2 алтын алды. Демек олардан жаңа осы жағынан жаңа бапкерлерде буын алмасу процесі өте жақсы жүріп жатыр. А бізде ол жоқ. Бізде сол енді жеткілікті деңгейде жүріп жатқан жоқ. Кейбір спорт түрлерінде ғана, иә. Көп, иә. Сондықтан мен осы жаңа балалар бапкері не жаттықтырушыларға біз ерекше көңіл бөлуіміз керек. Өйткені кадрлық Бек Мырзаның айтуын сөз жаны бар. Мысалы қараңыздар, дене шынықтыру пәнінің мұғалімі мысалы еңбегі сіңген жаттықтырушылар екесе көп алуы мүмкін. Сағатына қарай, жаңағы категориясына қарай. Мектепте. Иә, ол заңнамалық кішкене асқындап тұр, сәл. Соны өзгертуге атсалысу керек. Мысалы еңбегі сіңген бір 70-ке 60-қа кетіп қалған бапкерлер қанын терін төгіп екесе айлықтар аз болады мысалы. Жай қарапайым мектептегі мұғалімдердің. Сіздерде жаттықтырушылардың айлығы ол жағынан ешқандай мәселе жоқ па? Оқушыларға бөлінетін қаражат барлығы жеткілікті. Бұл кісілерді мектептің системасы бойынша жаңағы білім министрлігі мен спорт министрлігінің заңнамасын жұмыс істейміз. Енді айлық мәселесі жаңағы білім министрлігінің заңнамасымен өте тиімді. Біз мұғалімдерге, ұстаздарға жаңағы жаттықтырушыларға өте тиімді болып тұр. Өзінің несін жаңағы мұғалімдерде өзінің дәлелдейтіндері бар ғой. Қосымша семинар тапсыратын сондай ереже бапкерлерге де енгізілді. Сол емтихан ретінде бірдемесін тапсырады жаңағы заңнама бойынша, сонда өзінің айлығын арттыра алады, көтере алады дегендей. Әркімнің өзіне байланысты дейсіз ғой. Енді жалпы бағдарламаның соңына да жақындап келеміз. Бекболат мырза, 30 бала әлі ата анасы мысалы құжатын алған жоқ, әрі қарай қалай болады? Біз ол балаларды күтеміз, алып келді деп үміттенеміз және сұраймыз алып кетуін, несін, құжаттарын алып мына ұсынылып отырған интернаттарға ауысу. Жаңа Бек те ардақты нақтылап айтып кетті, біздің осы академияның ашылуының түпкі мақсаты осы, мына резервімізді ұстап алу, балаларды шығармау үшін қайта кейін жұмысқа орналастыру. Ол жерде балалар орналасқанда олар спорт нұсқаушысы деген жаңағы лауазым болады, ол стаж жүреді. Ол жерден шыққанда ода мына ең төменгі категория дейді, жаңағы судейский категория, осы жағында жұмыс істейміз. Осы бағытта да жұмыстар, үлкен жұмыстар атқарылып жатыр қазір министрлік тарапынан. Осы бағытта ұстап қалу. Енді біз мына 37 баланы сұраймыз. Одан кейін жаңа ашылатын орталықта біз мына Бектің айтқан өте дұрыс. Біз Алматы Кебіспаевты грек еңбек шақырып отырмыз. Бапкер ретінде. Иә, Қайрат Сарымсақ тайкондан 10-ты шақырып отырмыз. Бокстан қазір тағы қарастырып отырмыз. Еркін күрестен де алып отырмыз. Яғни
кеше спорт койган, бирок мына спорттук аренада үлкөн тажрыйбасы бар, көптү көргөн балдар, бул балдар биз жермейбиз керекпиз. Биз осы опту алдындан Адилбек Ниязметовке де жакшы жумуш эттик. Ол киши бизде интернатта сиздерде метаист болуп иштеди. Цопта зам болуп иштеди. Казыр энди өзүнүн тууган аулунда, Маңгыстауда жогорку жетекчи спорт мектебин башкарып жумушту жүргүзүп отур. Накты биз кай элдин үлгүсүн алып отурбуз осы академияны салуу кезинде? Бул академия бүгүнкү күн 90 астам эл. Негизи алемде анау каумдаштык бар академия, жаттык орталыктан каумдаштыгы. Бул бүкүл алемдик үлгү. Биз сонун үлгүн сонун карап жумуш иштеп отурбуз. Бул биздин анау Европамызда да, Азиянын өзүндө да бар. Белоруссияда да бар, жакшы. Россияда да бар мындай жумуштар жүргүзүлүп атыр. Ресейде накты жакшы коюлган жолго. Көрүшү Өзбекстандын өзүндө да жумуш иштеп атыр. Биз бул ошол чара биз тийинди деп санаганы үчүн ошондой жумушка накты кадам кылып барабыз. Жана будан бир натыйжа болот дейсиз го. Арине болот натыйжа. Балдар бир болду, бир жерде болсо неге болмойт? Болот натыйжа. Энди биздин спортчуларыбыз шет жакка, шет элге көптөгөн жарыштарга барат. Энди ошол ретте биздин спортчуларыбыз әсіресе өзүбүздүн тарыхыбызды билүү керек. Энди сиздин мектепте балким спорт менен катар башка да пандерди тереңдирип окутуп Әрине, біздің тәрбиешілік топ өте тәжірибелі ұстаздардан құрылған. Оқу мен спорттан басқа бізге мысалы балаларға зиялы қауым өкілдері, атаңызға айналған спортшылар келіп отырады. Өзіне ашық сабақтарын береді. Жазушылар, ақындар келеді. Жаңағы рухани жаңғыру ретінде балаларымыз тек қана спортпен ғана бейімделмей, ертең оның бәрін спорт шықпауы да мүмкін, дұрыс па? Жан жақты білім алу, қазақи тәрбие алу біздің мектеп дұрыс жолға қойылған. Оны нақты бәрі біледі, бәрі көріп те жүр. Енді эфирді пайдаланып айтып отыр ғой, жаңағы 30 ата-аналардың балаларына бір хабарландырма жасағым келіп отыр ғой, эфирді пайдаланып. Мүмкін шақырарсыз? Иә, егер де осы балалар Қазақстан Республикасының чемпионы болып жатса, спорт шебері болып жатса, біздің есігіміз ашық. Мысалы айтып отыр Бекболат мырза, еркін күрес пен грек-рим күресінің бөлімшелері, бізде ол бөлімшелер бар. Орын жеткілікті. Егер де Қазақстан чемпионы болса, бізде емтиханс қабылданады. Сол себептен біз қарастыруға мүмкіндігіміз бар. Енді жаңа тағы да бір мына сұрақ еске түсіп кетті Бекболат мырза. Жалпы оқушы саны ауысып жатқан нешеу қазір шаңырақ пен жаңағы екінші мектепке? Но 180-ші оқушы негізі. Ол 180-ші оқушы. Екі мектепте оларға орын бар ма? Бар. Және осы жаңағы мұғалімдерге, бапкерлерге ол жақта орын табыла ма? Және олардың айлығы солай сақтала ма? Мына бала ауысқан кезде мұғалімдер ауысады, жаттықтырушылар ауысады, оның қаражаты бірге ауысады мектептерге. Яғни ол бірге жүреді. Онсыз болмайды. Бұл тәртіп. Жататын жері барлығы орын жеткілікті болады. Жеткілікті. Жеткілікті. Оны өзіңіз арнайы барып түсірсеңіздер де болады, барып. Барып түсіріп кетіңіздер, біз ашықпыз. Сонда не мәселе деймін де? Ардақ мырза, сіздің ойыңыз. Енді білмеймін, енді әр балаға енді ата-аналар баластық болады ғой. Енді сол жерге үйреніп те қалған шығар. Енді адаптация деген мәселе бар, акклиматизация деген, акклиматизация айтуға келмейді енді. Бәрі Алматы өңірінің тұрғындары ғой енді, былай қарағанда. Меніңше ешқандай проблема болуға тиісті емес деп ойлаймын. Оны енді уақыт көрсетер дегенмен. Ал былай енді балаларға бүкіл жағдай жасалып жатыр республикалық деңгейде. Енді облыстықтар туралы айтпай ақ қояйын. Енді республикалық спорт интернаттарында енді уәкілетті орган арқасында бәрі дамып жатыр, енді мойындау керек оны, шыны керек. Біздің өзімізде мысалы қай мектеп айтасыз, 6 рет тамақтандырады, соның ішінде жаңағы қызыл уылдырық пен қара уылдырық балаларға беріледі. Икра ғой. Икра, иә, бар дегенде, иә. Қажымұқа мектебінде бар бір көріп кетсеңіздер, иә. Біз болғанбыз. Иә. Бәрі жағдай жасалған. Енді басқа мектептерде келмес шығар деп ойлаймын, басқа мектептерде. Шаңырақ. Балаларға жағдайдың бәрі жасалған. Тек жазда лагерь бар ғой. Спорттық нәтиже көрсетсе болды. Көкшетау жаңа табиғи орталығында, орманның ішінде, таудың арасында, көлдің жағасында біздің өзіміздің сауықтыру лагеріміз бар, олимпиец. Ол жаңағы жарнама айтып қояйын. Қызыл уылдырық, қара уылдырық енді бекіп көрсетіп кетті. Жазда тек қана демалмай, қосымша ол оқу жаттығу жиындарын өткізеді басқа өңірден келген балалармен. Пайдасы тиімді. Тамаша. Енді Қажымұқан мұңайтпас спорт мектебіне алдағы уақытта жас балаларды береді деген ойдамыз. Уақыт аз қалды. Бек, соңғы бір екі сөзбен қорытынды жасасаңыз. Енді бағанадан басынан бастап айтып жатыр, балалар біздің болашағымыз. Енді олардың тағдырымен біз ешқашан ойнауға болмайды. Сондықтан енді екі тарап нақты бір шешімге келу керек деп ойлаймын. Министрлік тарапы да болсын, балаларға мен жаңа ата-аналармен радикальный емес түсіндіру, басқа да жұмыстармен жан жақты ортақ келісім арқылы шешілсін деп ойлаймын. Бұл жаңағы
осындай біздің мектептер, жаңа басқа да осындай резервтер дайындауда тәжірибелер арттыра беру керек. Осындай бюрократиялық мәселелер болмасын деп тілеймін. Енді алдағы даулар осы нақты шешіліп, ата-аналардың тілегі орындалсын бас. Бекұлы тұрды, бір екі ауыз сөз. Біз толық қосыламын. Енді сын көп, бірақ сынды қабылдай білу керек. Сын қабылдаған кезде жұмыс жүреді. Енді ата-аналарды сұраймыз, осы қабылданған шараларды қолдап, балаларды ауыстыру жұмыстарын жүргізу туралы. Спортты жақсы көріңіздер, спортпен айналысыңыздар. Тамаша. Рахмет үлкен Бекболатырза, Бек Ардақ мырза, алтын уақыттарыңызды бөліп келгендеріңізге. Уақыт шектеулі. Ендеше қадірменді барша Қазспорт арнасы көрермендері, Қазспорт алаңы ток шоуында біз бүгін Қазақ спорт мектебінің жағдайы, Алматыдағы РКС мәселесі жайында біраз ой қозғадық. Иә, келесі кездескенше аман сау болыңыздар.